Ассалаумағалейкум рахматуллахи баракатух. Алла қаласа, міне, воинский частьтің сол жағы. А, Шермат бауырым, ассалаумағалейкум. Міне, бауырларымыз, иншалла. Қажекең отыр, міне, дайындалып. О, машалла. Міне, Алла қаласа, Түркістанға қарай жол тартайын деп тұрмыз. Мына кісілер де қайтып жатыр, бізбен бірге келген. Ар жағында Зейнолла отыр. О, Приоран Алматы деген трактор ескісімен әкеліп алды сүйреп. Қазір ана Женяны күтіп отыр енді ол. Жалпы осылай, бауырлар. Мынау енді ұстаған балықтар, иншалла. Бисмилля. Қане. Бүгін нешесі, Шермат? Бүгін 10 желтоқсан. Желтоқсан бір. Иә. 2021. Ой, машалла, машалла. Алейкум. Болмайды. Кеке. О, А, машалла. Түсіріп отырсың ба? иә. Е, бісміллә. Бізеке нанын. Нанын саңшы. Қай жерге келіңіз? Түсіріп жатсың ба не? Иә, иә. Түсіріп жатырмыз ғой енді, көрсін да жігіттер енді. Иә, бері бері. Түсіріңіз, қажы. Бисмилля. Міне, бісміллә. Жақсылап төбесінен. Алмас деген бауырымыздың түсіргені. Уаха. Түсіргені, ұстағаны десеңші, астағфирулла. Ұстағаны дегенім ғой. Е, бисмилля, қара тазикке мініп жатыр міне. Қара тазикке түсті де кетті. Ама, А. мен Aa, ассалаумағалейкум. Ал, гел. Бізекең. Жұма мүбәрәк болсын, бауырлар. Қара тазик, ішін түсіріп жібер, жақсылап. Мінекей, бауырлар. Бір 35 дей ма, сондай ұстадым ғой. Жобам сондай, есебім бойынша. Міне, Бесекең. Қажекең. Қажекең балығы бұл. Шермет бауырымызға салынып қойды ол алдын ала. Міне, Қажекең, машалла, 2 килодан төмен қарай екен ғой сізде. Жалпы осылай, бауырлар. Ал. Ал. Баршаңызға жақсы болсын. Басыңыз аман болсын. Минут төбеде екен ғой. Мына жақта адам море. Тасқа не қыласың? Ассалаумағалейкум, балықшылар. Міне, екінші балығым шарған. Міне, басқа. Мына дәу аяқ киім. Көріп тұрсыңдар ғой. Құйрығымен ағанда.